Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздерге бүгінгі айтатын тақырыбым мен шашты түсу туралы. Мен өзімнің оқиғамды айтып берейін. Мен шашым қатты түскен. Екінші жаңағы жүктіліктен кейін, мен баламды туғаннан кейін шашым қатты түсті. Қатты түскені соншалық, мен өзім шашым жұқа шаш, мен қалың шаш емес. Сондықтан әр шашын мен уайымдадым. Біріншісінде байқаған жоқпын. Сосын туғаннан кейін 3 айдан кейін уже мен шашымды жуған кезде, былай ұстаған кезде, шашымды жумасам да әшейін ұстаған кезде мен мынандай шашты жұлып алатын тұғым. Кәдімгідей жұлмаймын, просто былай ұстаған кезде өзіне өзі түсе беретін. Мен қатты қорқып кеттім былай түскен кезде. Өйткені мен мына жерлерімнің бәрі сиреп кетті ол кезде. Шашым сиреп кетті. Өзім так мен шашым жұқалы шаш, одан ол түсіп жатса, одан самай қорықтым. Одан кейін оны қоя бер, өзі орнына келетін шығар деп жүре бердім. Бір күні шашымды жуып жатсам, шашымнан мынандай кулак шаш түсті. Сол кезде мен деген, мынаған бірдеме істеу керек дедім. Өйткені мен олай жүруге болмайды. Өйткені шашсыз қалуы мүмкін деп қатты қорқып, сонымен қолыма алдым. Бірінші мен не істедім? Бірінші интернетті қарадым, неше түрлі кітаптарды қарадым, неше түрлі адамдардан сұрадым, туған әйелдерден сұрадым. Ешқайсысында ондай болмаған. Болған шамалы шаштар түскен, бірақ менікіндей емес. Сосын мен өзім ғана іздендім. Мен проблемам ешкімге керек емес екенін білдім да. Сонымен іздедім. Не тапқанымды айтайын деймін сіздерге. Луковая маска деген естіген шығарсыздар. Сол маған көмектесті. Мен оның рецепті былай оп-оңай. Бірінші сіздер күнде жарты үлкен пияз болса, жартысын бөлесіздер, немесе кішкентай пияз болса, толық аласыздар да, жаңағы теркадан өткізесіздер. Көздеріңіз ашиды, білем, теркадан өткізесіздер де сүзіп аласыздар. Согын сүзіп аласыздар. Сосын согын сүзіп аласыздар, содан кейін лимон қосасыздар. Сәл лимонның согын қосасыздар. Одан кейін ішіне май қосасыздар. Репейное масло деген бар. Білетін шығарсыздар, шаш түсіп жүрген адамдар оның бәрін жақсы біледі. Сосын соның бәрін араластырып, қазір мен оны жасамаймын, сондықтан мен ол ингредиенттер жоқ. Жаңағы репейное масло деген жоқ. Мысалы, пияз болса да, жаңағы лимон болса да, жаңағы репейное масло жоқ. Құдайға шүкір, шашын жақсы толыды содан. Шашыңызға жағып қоясыздар да, жаңағы 31-ші күн жасаған кезде 10 минуттай ғана ұстайсыздар. Сіз қараңыз, аллергия жоқ па, қышып атқан жоқ па, шамал ашиды, содан кейін жуып тастайсыз. Жуғанда жақсылап жуу керек. Өйткені күні бойы сізден ең жаман жері осы масканың күні бойы басыңыз сасып жүреді. Жаңағы неге? Жуан несі. Сөйтіп жүресіздер, жақсылап жуу керек. Бірақ бұл маска маған көмектесті. Жақсы көмектесті. Осы маскадан кейін менде балапанчиктер бар, мынандай кішкентай шаштарын көріп тұрсыздар ғой. Қазір олардың бәрі мындай өсіп кетті ғой. Қанша мен балам уже 2,5-ға келді ғой. Бірақ өсіп кетті шашым. Бірақ күшті көмектесті. Осыдан кейін мен где-то 2 аптадан кейін байқадым. Одан кейін жасай бердім. Оны тек аптасына 1 рет қана жасау керек. Одан жиі болмайды. Күйіп кетеді шығар шашыңыз, мен білмеймін, бірақ рецептінде аптасына 1 рет немесе 2 аптада 1 рет деген. 2 аптада 1 рет қана. Сөйтіп жасай берсеңіздер, шаштарыңыз қалыңдайды. Мен сіздерге бұны 100% айтам. Өйткені мен өз басымнан өткен. Осы видео сіздерге керекті болса, осы видеодан сіздерге өзіңізге керекті информация алсаңыз, лайк қойыңыздар, және де мен каналыма жазылыңыздар. Мен каналымда көптеген видеолар бар. Мен дәрігермін өзім, сондықтан видеоларымда баланың емі, және де бьюти темаларға да айтамын, және де бетті қалай тазарту керек, сол туралы да тақырып қозғаймын. Рахмет, сіздерге сау болыңыздар.